Кеше түнде бүкіл әлем көз тіккен 4 жылда бір айналып соғатын спорт мерекесі Лондондағы жазғы олимпиадалық ойындар өз мәресіне жетті. Әлемнің 200-ден аса елі қатысқан аламанда қазақ елінің спортшылары керемет жетістіктерге қол жеткізіп, 12-ші орынға тұрақтады. Бұл еліміздің 20 жылдық тарихында болмаған жайт. Қазақстан спортшылары 7 алтын, 1 күміс және 5 қола медальді қанжығасына байлады. Ең соңғы 7-ші алтында кеше ғана олимпиада ойындарының соңғы күні күрзі жұдырықты жігітіміз жасындай жарқыраған Серік Сәпиев алды. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев олимпиадалық ойындардағы жеңісін орай Серік Сәпиевке құттықтау жеделхатын жолдады. Лондондағы 30-шы жазғы олимпиада ойындарында бокстан алтын медальға ие болуын құтты болсын. Жеңісің арқылы сен отандастарыңа зор қуаныш сыйлап, елімізге деген ерекше мақтаныш сезімін туғыздың. Мұндай тамаша жеңістер спорт шыңдарының күн сайынғы қажырлы әрі жанкешті еңбекпен ғана игерілетін жас қазақстандықтарға сөзбен емес іспен дәлелдеудің жақсы үлгісі болып табылады. Мықты денсаулық пен бақыт, әрбір ісіңе сәттіліктер тілеймін делінген құттықтау хатта.